Жаһанша Досмұхамедов атындағы жоғары педагогикалық колледж. Темірешева Алтынай Жауарбекқызы, қазақ тілі мен әдебиеті пәні оқытушысы. Қазіргі қазақ тілі әдістемесі каллиграфия пәні. Бастауыш білім беру мамандығы. Бастауыш сынып мұғалімі. 3-ші курс. Сабақтың тақырыбы сауатты жазуға үйрету жолдары. Мақсаты бастауыш класста сауатты жазуға үйрету жолдарын түсіндіру, қолдануға тиімді әдістерді меңгерту, шығармашылық тапсырмаларды орындау. Күтілетін нәтиже сауатты жазуға үйрету мәселелерін біледі, қолдануға тиімді әдістерді меңгереді, практикалық тапсырмаларды орындайды. Құрметті студенттер, ой қозғау мақсатында сауатты жазу жұмысы бастауыш сыныпта қалай басталады деген сұраққа жауап іздейік. Бірінші, қаламды дұрыс ұстау. Екінші, сөздерді буынға бөліп оқу. Үшінші, әріп пен дыбысты ажырата білу. Мағынаны тану мақсатында сауатты жазуға қойылатын методикалық талаптардың бастыларын атаймыз. Әріпті дұрыс жазу. Дәптердің көлденең сызғынан ауытқымау. Дәптердің элементтерін жазғанда тегіс бірдей жазу. Әріптердің бірін оңға, бірін солға қисайтпай, барлық әріпті бірдей оңға қарай сәл көлбете жазу. Әріптердің, сөздердің арасындағы қашықтықты сақтап отыру. Бірте-бірте жазу қарқынын тездете түсу. Оқушыларды сауатты жазуға үйрететін негізгі пән қазақ тілі. Бала сауатты жазу үшін қазақ тілінде грамматикалық ережелерді дұрыс түсініп, күнделікті өмірде қолданылатын дәрежеге жетуі тиіс. Сауатты жазуды ұйымдастыру және өткізу жолдарына тоқталайық. Оқушының сауатты, таза жазуына әрбір 90 сайын толық көңіл бөліп, олардың тіл байлығын арттыруға назар аударған жөн. Сауатты жазуға үйрету жұмысы оқумен қатар жүргізіледі, яғни ана тілі пәнімен тікелей байланыста болады. Кітап оқи алмаған оқушының сауатты жаза алмайтыны белгілі. Сауатты әр әдемі жазуға дағдылануы қаламды дұрыс ұстаудан басталады. Әріпті меңгергеннен кейін сөздерді буынға бөліп оқуға үйрету қажет. Буынды дұрыс меңгерген оқушы сауатты да жаза біледі. Қатесіз жазуды меңгеруде оқушылар әріп пен дыбысты айырып, әр сөзде неше дыбыс, неше әріп бар екенін ажырата біледі. Мысалы, ана, домбыра, асық сөздеріндегі дауысты, дауыссыз дыбыстарды бірінші әріпті өткен күннен бастап ажырата білуге, сонымен бірге тақтаға жазылған әрбір әріп, әрбір сөз сөйлемді дауыстап оқытып, оны іштей қайталатып, естеріне сақтап жазуға үйрету керек. Бұл біріншіден баланың есту қабілетін жетілдіруге пайдалы, екіншіден сөздің дыбыстық құрамын дұрыс ажыратуға, үшіншіден мәтінді немесе сөйлемдерді сауатты қатесіз жазуға көмектеседі. Кейде жұмыстың түрін өзгертуге суреттер іліп, соның аттарын өздеріне жаздырып, жазған сөздерін, сөйлемдерін өздеріне қатар отырған қасындағы балаға тексерткен тиімді. Қате жіберген оқушы қатесін жолдасының түзеткеніне намыстанып, сауатты жазуға талаптанады. Бұл тәсілдің тиімділігі олар бір-бірінен көшірмейтін болады. Есте сақтаңыздар, әріптерді анық дұрыс жазуда 3 мәселеге ден қойған дұрыс. Әріптерді дұрыстап жазу және жеке әріптерді өзара құрастырып жазуға үйрету. Әріп элементтерінің дұрыс жазылуын қадағалау. Балаларды жазу жұмысына өте ұқыпты, мұқият қарауға жаттықтыру. Сауатты жазуға байланысты гигиеналық талаптар. Дәптер партаның үстіне бала кеудесінің қақ ортасына тура келетін болып, сәл көлбетіле оңға 65 градус қойылады. Бала басын оңға не солға, иықтарын, кеудесін алға не артқа қисайтпай, аяқтарын қатар қойып, алдына түзу қарап отырады. Балалар табандарын еденге еркін басып отырады. Жазғанда баланың көзі мен дәптер аралығындағы қашықтық 25-30 см сақталуы тиіс. Жазуға үйрету неден басталады? Оқушылар жазуға кіріспес бұрын сөздер дыбысқа және буынға бөлінеді. Оқушылар жазуға кіріспес бұрын сөздер дыбысқа, буынға талданады. Жазуға үйретуден бұрын дайындық жаттығулар жүргізіп, балалардың қолын қимылға, көзін шамалауға үйрету керек. Жазу сабағына қажет материалдармен және жазу құралдарымен таныстыру, партаға қалай отыру, дәптерді қалай қою, қаламды қалай ұстау, ережелерімен таныстыру, саусақтарды қимылдатуға, бүгуге, жазуға жаттықтыру. Құрметті студенттер, сабағымыздың практикалық бөліміне назар аударамыз. Сауатты жазуға үйретуде сөздік ойыны пайдалы. Мысалы, есіме жаттап сақтайын ойыны. Қысқа «и» және жай «и» әріптерінің емлесіне байланысты жазылатын сөздер. Сы мен ты. Мысалы, сыйға сы, көзің ауырса қолыңды тый, егін шөпті уақытында жый, оюды қайшымен қый деген сияқты сөздерді жиі сұраймыз. «И» әрпіне жүргізілген ойында «и» және «а» дыбысының қосындысы «я» дыбысын береді. Мысалы, қоян, аяқ, таяқ, тағы сол сияқты.
Құраған сөздерін қатесіз дәптерге жаздыртып, өздеріне тексерту. Осындай сөздерге қатысты жұмбақ шешкізіп, тасымал тақырыбына байланысты бір буынды, екі буынды, үш буынды сөздерді дұрыс жазуға кім көп сөз тауып жазады ойынын жарыс түрінде жүргізген тиімді. Жазған сөздерінің сауаттылықтары тексеріледі. Бұндай ойын түрлері оқушыларды жылдамдыққа тәрбиелейді. Қазақ тілінен ғана сауатты жазумен шектелмей, сонымен бірге ана тілінен бағдарламалық жаттаған мақал-мәтелдерді, тақпақтарды жатқа жаздыртып, сауаттылығын тексеріп отыру пайдалы. Көбінесе жұмбақтар ұлттық дәстүрге, әдет-ғұрыпқа байланысты алынады. Мысалы, аттан биік, қойдан аласа. Ертоқым. Бұралып қос құлағы күмбір қағып тұрады. Домбыра. Жұмбақтарды қызыға жаттау, оларды дұрыс жазып үйрену оқушының есінде ұзақ қалады. Екіншіден, сауаттылыққа үйренеді, әрі ойы дамытылады. Дұрыс оқуға, дұрыс жазуға дағдыланады. Оқушылардың дәптерін күнделікті тексеріп баға қоюмен шектелмей, қате жіберген сөзді қатыстырып, сөйлем құратып, қатесін түзетпегендерін байқап, ретіне қарай жаңа тапсырмалар беріп отыру қажет. Әрі таза, көркем, сауатты жазуға дағдыландыру үшін сыныпта дәптерлерді бір-біріне беру, көрсету, салыстыра отырып көрме ұйымдастыруда өз нәтижесін береді. Жұмыс түрлері. Біріккен сөз тақырыбын өткенде күнбағыс, итмұрын, асқабақ сияқты өсімдіктердің аққу, бірқазан, көк құтан сияқты құстардың суреттері бойынша ауызша сөйлем құратып, құраған сөйлемдердің суретін жауып қойып, жатқа жазғызып, біріккен сөздердің жазылуын меңгеруіне аса көңіл бөлген жөн. Оқушыларды сауатты жазуға үйретуде сөздік жұмыс жүргізудің де маңызы зор. Мәнерлеп оқу сауатты жазудың негізі. Дұрыс оқыған бала ғана дұрыс жаза алады. Оқушыларды қатесіз жазуға дағдыландыру үшін көшіріп жазуға көп көңіл бөлу керек. Оқушыларды сауатты жазуға үйретуде түрлі жазба жұмыстардың, жаттығулар, сөйлемдер, мазмұндама, шығарма, диктанттардың пайдасы зор. Қатемен жұмыс жүргізгенде ерекше талдау жүргізіледі. Қате жіберген сөйлемдерді қайтадан жазғызып, астына сыздыру нәтиже береді. Оқушыларды сауатты жазуға қалыптастыру үшін оларға кітапты көп оқу, қалай пайдалану жөнінде айтып отыру қажет. Кері байланыс. Сауатты жазуға үйрету жұмыстары қалай ұйымдастырылады? Сауатты жазуға қойылатын гигиеналық талаптарды атаңдар. Оқушыларға сауатты жазуға байланысты қандай тапсырма түрлерін беруге болады? Құрметті студенттер, сабақты қорытындылаймыз. Қорытынды айтқанда, оқушыларды қатесіз сауатты жазуға үйрету тәсілдері алуан түрлі. Өйткені әр баланың ерекшелігіне байланысты қатесіз жазуға үйрету әдісі әр сабақта өзінше орын алады. Сауатты болудың алғы шарты әріптерді үйретуден басталады. Әріп элементтерін дұрыс бір-бірінен ажыратып, жазу ережелерін сақтағанда ғана бала сауатты жаза алады. Әдемі, қатесіз мәнерлеп оқуға, дұрыс сөйлеуге жаттықтыру сауаттылыққа үйретеді. Оқушыларды сауаттылыққа үйрету әр мұғалімнің шығармашылық ізденісіне байланысты. Үйге тапсырма. Бірінші, сауатты жазу мәселелері, тезис жазу. Екінші, сауатты жазуға үйретуге арналған тапсырма түрлеріне мысалдар жазу. Үй тапсырмасын орындау үшін оқу әдістемелік құралдар тізімі мен сілтемелерді пайдаланыңдар.